Алматыда жеңістің 75 жылдығына орай біз жеңістің мұрагеріміз атты эстафета басталды. Осы жобаның аясында ұлттық ұлан сарбаздарынан құралған оркестрдің қатысуымен қала жастарына арналған кеш өтті. Эстафета барысында соғыс және еңбек ардагерлерімен 68 кездесу ұйымдастырылмақ. Сонымен қатар таңқты панфиловшылар дивизиясы жауынгерлік туының көшірмесі республикалық маңызға ие 3 қаладан, облыстық деңгейдегі 14 қаладан және шағын 7 қаладан өтетін болады. Ал әскери үрмелі оркестр еліміздің әр аймағында жалпы саны 56 концерт қоймақ. Игі бастама қан майданда отан қорғаған қазақстандық жауынгерлердің ерлігіне құрмет көрсетіп, есімдерін ел есінде мәңгі сақтауға бағытталған дейді ұйымдастырушылар. Біз жастарға осындай тәрбие іс-шаралы өткізсек, олар қазақстан патриотизмді оятамыз. Ертең олар патриот болса, біздің осы мынау ұлттық идеямыз бар, мәңгілік ел. Сонда осы біз оны жастар ғой, жастар істейді. Сол жастар осы мына біздің ұлттық идеямызды мәңгілік ел, сол мен өзім ойлаймын, орындайды. Біздің осы мына ардагерлеріміз, ол туралы біз ешқашан ұмытпау керек. И ол қазір, конечно, азайып жатыр.